Елорданың оқушылар сарайында елім дегенде республикалық байқауының жеңімпаздары марапатталды. Оның соңғы кезеңіне жергілікті емес өзге этностың 100 жас өкілі қатысты. Байқау тіл тағдыры, ел тағдыры жобасының бір бөлігі және ол мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен ұйымдастырылған. Жеңімпаздарға 4 номинация бойынша дипломдар мен ақшалай сыйлықтар табысталды. Олардың арасында көркем сөз оқу, поэзиялық өнер, вокал және музыкалық аспаптарда ойнау бар. Мен көркем сөз номинациясы бойынша қатысып жатырмын. Екі өлең бір қара сөз оқыған болатын. Осындай республикалық деңгейде өткізіліп атқан байқауда финалист атану мен үшін үлкен бір жеңіс деп өзім қорытындылаймын. Әр байқаудан байқауға бір қазақ әдебиетіне деген, қазақ тіліне деген сүйіспеншілігім артып, сөйтіп қатысып жүрмін.